елдің тұтастығын бұзуды көздеген топтың іс әрекеті бейнеленген бейнежазба қоғамда облыс пен республикада түрлі ұлт өкілдерінің арасында дұшпандық ахуал тудыру мүмкін ассамблея өкілдерінің пікірінше мұндай арандатушылыққа ермеу керек мы идем своим курсом біздің алға қойған өз бағытымыз бар қазақстан көп ұлтты мемлекет 120-дан астам конфессия бар бізге не жетпейді біз бейбітшілікте өмір сүріп жатырмыз әлі де солай бола бермек